Астананың оң жағалауындағы бұл саяжайлар көбіне шеттен келген оралмандарға берілген. Арасында жергілікті қала халқының да демалыс орындары бар. Бірақ некен саяқ. Сенбі жексенбі күндері ғана миын тынықтырып, дене шынықтыруға келетін саяжай қожайындары бүгінде алаңдаулы. Соңғы бір айдың ішінде белгісіздер үйлерін тонап, өртеп кетуді әдетке айналдырған. Мен осы жерде 10 жыл болып тұрғанмын. Көбінесе енді қалай айтады оларды, бомждар ма, бичтер ма, осы жерде қаңғырып жүрген адамдар, солар кіред дачаларға, сатуға болатын болса заттарды ұрлайды, болмаса онда тонайды, керек нәрселерін алады, көрпеше, там жастық. Салмағы 12 килограммдық арнайы киімді шешпей, ыстыққа да суыққа да төзетін өрт сөндірушілері Астанада жыл басынан бері 283 қызыл жалынды өшірген. Оның 108-і қарапайым тұрғын үйлерде орын алыпты. Әдетте саяжай қауіпсіз аймақ болып саналса, бұл барлығы керісінше нағыз қауіпті, әрі жиі дабыл қоңырауы келіп түсетін мекенжай әзірге осы. Ну, я уже работаю много здесь. Менің бұл салада тертегіп жүргеніме көп жыл өтті. Бұйыртса, 6 жылдан кейін зейнетке шығам. Осы уақыт ішінде айтарым, қаламыздың ең қауіпсіз аймағы дәл осы саяжайлар болатын. Қазір тұрғындардан шағымдар көп, көбіне бос қалдырмауға тырысып жатады. Саяжайлардың жер төлелерінде қаңғыбастар ойын сауық құрып, ас әзірлейтін көрінеді. Газ балоны жарылып, адамдар көз жұмуда. Ал болған іске ешкім куә болмағандықтан оқиғаның қашан, қандай жағдайда өрбігендігін бақылау қиынға соғады. Төтеншеліктер тіптен осындай жаға ұстарлық көріністі бірнеше ай өткеннен кейін ғана байқадық дегенді айтуда. Қазір арнайы жасақ құрылды. Тәртіп сақшылары әр бос саяжайды тінтіп қарауылдауда. Айжан Шамшидин, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.